Маған түрмеден телефон соғып жатыр. Аға дейді, Аллахтың құдіреті дейді, қандай ұлық қой дейді. Енді дұрыс дейді, біз жас кезімізде, еркін уақытымызда көп амалдардан қорғалдық, істей алмадық, білмедік енді. Тағдырмен осы жерге түсіп қалдық қой енді. Бірақ түрмеде өте қиын болды. Намаз оқиын десек оқытпады. Намаз оқысақ ұрып тепті. Содан қой, оқымай қояйық дедік. Содан Рамазан айы келіп жатыр. Ертең ораза деген күні түрмеде 70 бала тұрдық. 70 бала тұрып ораза тұтамыз дедік. Ал тұтсаңдар, тұтыңдар деді да, бізге су бермей қойды дейді. Мен сіздерге түрмедегі оқиғаны, қазіргі биылғы уақыттағы түрмедегі жағдайды айтып жатырмын. Су бермей қойды дейді. Сусыз тұттық дейді. Күніге жұмыс істетеді дейді. Істейміз дейді, құлап жатырмыз, құлап жатырмыз дейді. 70 баладан 15 бала қалдық дейді. 70 баладан 15 бала қалдық дейді. 7 күн су берген жоқ дейді. Азанда су жоқ дейді. Кешкері ауызашарда, ауызашарда ешнәрсе жоқ дейді. Құдайдың құдіреті кешке дейді. Тісімнің ең арқы жағынан дейді, бір мұздай су ағады дейді. Сонымен дейді, шөліміз де қанады дейді. Қарнымыз да тояды дейді. Бұл Аллахтың мұжизасы емес пе, ағайындар? Адамдар түрмеде ораза тұтып жатыр ғой, түрмеде. Түрмеде Аллахтың мұжизасын көріп жатыр ғой. Содан 10 күннен кейін түрменің бастығы келіп бір табақ палау алып келді. Мынаны жеп алыңдар деген еді. Ішімізде бір жігіт, біз сен тамағыңа мұқтаж емеспіз. Тамағыңды алып кете бер. Сен қанша-қанша пәре аласың. Сол пәре алған ақшаңнан алып келіп жатсың ғой, харам. Біз оразамыз. Ең кемінде ораза күнінде адалдан жейік. Адалдан өмір сүріп Аллахтан сұрайық. Сен тамағыңа мұқтаж емеспіз, әкет деп айтты дейді. Сонда жаңағы түрменің бастығы қарап тұрып, жоқ, бұл менің адал ақшамнан. Адал ақшамнан дегені, бұл әйелімнің еңбегінен табылған. Әйелім беріп жіберді. Жігіттер, біз де мұсылманбыз ғой. Бізге де бір дұға қылыңдар деді. Содан барлығымыз ортадан бір-бір қасық ауыз тидік дейді. 15 жігіт бір кішкентай табақтан ауыз ашар жеген. Қандай сынақтар болып жатыр адамдарға? Қандай сынақтар болып жатыр адамдар? Түрмеде адамдар ораза тұтып жатыр. Түрмеде таравих оқимыз. Аллахтан жылап, күнәларымызға тәубе етіп, Аллахтан күнәміздің кешіруін сұраймыз. Түнімен намаз оқып шығамыз. Содан ішімізде біреу, мен Құраннан сауатым бар, мен Құраннан сендерге үйретейін деп. Біз оразаның ішінде бір аптада Құранға түстік дейді. Бір аптада Құранға түсіпті. Біз де Құран оқуымыз үшін түрмеге қамалайық па? Түрмеге қамалуымыз шарт па? Біз де Құран оқуымыз үшін түрмеге қамалуымыз шарт па, ағайындар? Ойланайықшы.